Бүгін Алматыда есірткіге қарсы канал Долина операциясының нәтижесі жарияланды. Арнайы жаттығулар жасалған шара ұжымды қауіпсіздік шарт ұйымына мүше мемлекеттер аумағында жүргізілді. Оған бақылаушы ретінде халықаралық ұйым өкілдері және Ауғанстан мен Қытай мамандары атсалысты. Канал Долина операциясына қатысушы мемлекеттерде есірткі жеткізу арналарын және көршілес елдер арқылы контрабандалық тасымалын анықтау жолын кесу бойынша кешенді іс-шаралар өткізілді. Заңсыз айналым 4 тонна 206 келі есірткі тәркіленген. Операция кезінде қылмыскерлерден 211 дана қару және 19 мыңдай оқ-дәрі алынып, 1637 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Мамандар шекара инфрақұрылымын дамытудың арқасында оған елінен келетін есірткі трафигі азайды деп отыр. Мысалы 2009 жылы специалист мамандармен санағанда 90 тонна біз Қазақстаннан өтеттігін. Қазір одар санап шықты 30-33 тонна. Қаншама түсті. Оның бәрі нәтижесі мына границаны біз жауып жақсы жұмыс істеп жатқан осы спецорғандардың арқасында. Бұл күресті қандай да бір нәтижеге жету үшін барлық сала қоян-қолтық жұмыс істеу керек. Халықаралық ұйымдар мен институттар ұйымдаспайынша іс бітпейді. Міне осы мәселені шешуіміз қажет.